Қазір мына сайлау бітті, мәресе жетті. Ел арасында көптеген түсініспеушіліктер болып жатыр. Мыңдаған сұрақтар пайда болып жатыр. Неге Қосанов көп дауыс алады, бірақ неге Қосанов өзінің жеңісін сыйлай салады Тоқаевқа деген сияқты. Енді біз бұны халық жинап, осыны біз түсіндірейік деп отырмыз. Мына жерде көп болса бір 15-20 минут уақытымыз кетер. Бірақ мына айнала жаңағы көріп отырсыздар, милициялар, басқалар, бұл жақсылық емес. Ол дұрыс емес олардікі. Біз мына мемлекеттің, мына елдің жауы емеспіз. Бұл сайлау Қосанов пен Тоқаевтың арасындағы сайлау болған жоқ. Бұл екі жүйенің арасындағы сайлау болды. Біріншісі, мына биліктің жемқорлықпен ұрлап тонауға негізделген, қазақ елін тығырыққа тіреген биліктің жолы болды. Екіншісі, қазақ елін жарқын болашаққа бастайтын, елімізде әділетті қоғам орнататын жол болды. Халық екінші жол таңдады. Бірақ бізді алдап кетті. Билік ұрлады даусымызды, ал біздің үміткеріміз сеніп жүрген Әміржан Қосанов сатылып кетті. Енді біз не істеуіміз керек? Мұндай уақытта өкінішке орай. Бізде мың сан дәлеліміз бар. Сотқа бар. Кеше Ринат бар, біздің юристер бар, сенімді өкілдер бар. Бүкіл қаланы аралап жүріп, түрлі заңбұзушылықтарды анықтады. Соған қарамай, біздер 70% дауыс жинадық Алматының өзінде. Оған мың сан дәлеліміз бар. Жаңағы протоколдар, басқа барға. Өкінішке орай 15 қана пайыз жинады деп жариялап отыр. Өтірік. Бірақ мына сайлау не берді бізге? Мына сайлау қазақ халқын оятты. Бүгінде ұлы даламызды қазақ елінің, ұрпағымыздың болашағына алаңдаған бабаларымыздың рухы кезіп жүр. Бұл қазақтарды оята бастады. Біз осыдан кейін ешкімге бой бермейміз енді. Осы шыққан, тоқтамаймыз. Енді бүгінде қазақтың біразы оянды. Айналамыз әділетсіздіктер. Мына жақтан Қытай төніп келе жатыр. Халқымыздың бәрінің мойнында кредит. Бұл жерде біз енді ұлт жанды азаматтар, ер жүрек ұлт жанды ұл қыздарымыз бірігіп, мына билікке қарсы жұмыс істемесек болмайды. Мына түрімізбен елімізден де жерімізден де айырыламыз. Ұлт ретінде жойламыз. Мына сол үшін де біз мына кешегі сайлаудың нәтижесін мойындамаймыз. Мына жерде жүздеген бақылаушылар тұр. Бұлардың бәрі куә соған. Бірақ қолымыздан ештеңе келмейді. Біз осыны халыққа жеткізейік деп отырмыз. Қысқаша айттым. Қазір енді Ринат бауырымызға сөз берейік. Одан кейін бір-екі бақылаушылар сөйлейді. Ринат, қайдасың бауыр? Ең бірінші, мен бір тіземді бүгіп сенімін ақтай алмаған халықтан кешірім сұрағым келеді. Бізде бәріміз. Мен де алдандым, сіздер де алдандыңыздар. Бірақ жаңа Еркін ағамыз дұрыс айтты. Бетеге кетсе бел қалар, бектер кетсе ел қалар, берекен кетсе нен қалар деген. Біз бірлік бір жұмылдық, енді осы жұмылғанымыздан ажырамайық. Ешкім қорықпасын ештеңеден. Біз ешкім Қытайға да, қала берді Нұр Отанға да бұл мемлекетті бермейміз. Бұл біздің жеріміз, бұл біздің ата-бабамыздан қалған жер ағайындар. Бұл біздің еліміз, біздің бала-шағамыз ертең өсетін жер. Сондықтан мен ел құсап шетелге қашып, сіздерді ешқайда айтақтап отырған жоқпын. Мен сіздердің орталарыңыздамын. Ертеңгі күннен бастап мен партия құруды қолға аламын. Ертеңгі күннен бастап мен барлық заңды жатып жаттап сіздерге не істеу керек екенін бағыттауға тырысамын ағайындар. Ол үшін мен ештеңеден қорықпаймын, ештеңеден тайсалмаймын. Жаңа Жүрсін ағамнан бастап ескертіп жатыр бәрі. Ойбай, қамай түсіп сонда әрқайсымыз қорықсақ не Апар. Это
Başla.